детства и сомневался, короче, на хирургу сухожилия. Ойутованы себепли оқсый башлайсын икен, операциясыз болмай бүгін 48 яшлы қуаным операция үстеліне екінші тапқыр ята. 2 ел элек Түбән Новгород табиплары оның сул аяғындағы йосы табанлылықны түзету үшін сүйек имплант қойған болған. Бүгін оң аяғындағы кемшілікні юқ етуге Россия табан хирурглары бірлігі президенті Алексей Мазалов алынды. Иң мұхимы бұл операция буындарына сәлемет келеш соқлап қаларға ярдәм ете. Табанның да формасы өзгермей, кіші ойы табанын уақытында түзеттіре екен, келешекте шабыт сүйегіне тіз буындарына зиян келмей, артроз барлыққа келме деген сөз. Операция уақытында екі табан сүйегі арасына имплант қойыла, оны титаннан яйса донор сүйегінен ясайлар. Титаннан болғанын 2 ел ұзып сүйек дұрыс өсіп кеткеш кері алалар, сүйектен ясалғаны ялғанып қала. Имплант сүйеклерін нық етіп тұтып тұра, шул рәуішлі йосы табанлылық түзетіле. Опыт хирургии стопы. Татарстанда табанға операциялар ясалса да, олар әлі кең таралмаған. Бұл өлкеде эшләп киткән белгечләр юк диярлек. Бүгінгі тәҗрибе безгә бик кирәк иде, эшебездә кулланыр өчен менә дигән алымнар күрсәтелде. Татарстанда ойу табанын төзәтү буенча операцияларны 5 ел элек ясый башлыйлар. Быел йылына 80-ны ясыйлар, шуларның яртысы квота буенча. Элек безнең пациентлар Мәскәү, Санкт-Петербург, Түбән Новгородта дәваланырга мәҗбүр була. Бүген мастер-класс ярдәме белән бу өлкәдә үзебезнең белгечләрне үстерү бурычы тора. Таяқларға баса башлады менде. Бір күн алдан нақшында операцияны 2 кішіге ясайлар. Оларының бірсі Айдар Хасанов. Былтыр 7 орыннан оның ояғы сынған. Сүйеклері дұрыс ялғанмау себепле табаны яссылана. Мәскәуге барасы болар еді. Анда ақша төлеп ясатуға. Бізде мұнда, ну, бесплатны енді, как о, ясадылар, аллаға шүкір. Келешекте де түзелер деп ишанам. Мәскәү табиплары мондай мастер-классларны хәзер бүтін Россия буенча үткәрә. Татарстан табипларына олар бирген белем бик кирәк булачақ. Соңгы елларда диспансерлаштыру активлашкач, ойу табанлы кешеләрне ашыклау очраклары арткан. Алия Хәйретдинова, Игорь Романов, Яңа Ғасыр каналы.